Телефоныңызға смс код жіберіп қойдым, соны маған айта аласыз ба? 0306. Е, мынау несі? Ақша қайда? Сен сонда балалардың жинаған ақшасын жоғалтып алдың ба? 5 миллион 300. Бөтен адам звондап код сұрап тұрса, не деп айтады олар? Адам кішкене миын қосып ойлану керек қой. Сен сондай ақылды болсаңдар, енді қарапайым халықты алдап жүрсе таппайсыңдар ма? Не істейді халық? Сіз неғып бөтен адам үшін ашуланып отырсыз? Менде бір жақсы идея бар. Менің ақшамды ұрлаған сенсің. Біз аналардың офисіне баруымыз керек. Сондықтан сен оларға хабарласасың, ақша бар деп. Е, болмаса дубинкамды дайындап қойшы, ертең мен оған айтқызайын мамалатып тұрып. Деп айтты ғой полковник. Базар жоқ. Мощный ма удары? Сондай мощный деп айта алмаймын.